Өңір жаңалықтарына кезек берейік. Облыстық жедел медициналық көмек орталығына жаңа ғимарат қажет. Қазіргі қолданыстағы ғимараттың тозығы жетіп, заман талабына сай келмейді. Өңір басшысы Айдарбек Сапаров орталықта болып, жедел жәрдем қызметінің жұмысын көрді. Сонымен қатар облыс әкіміне орталықта қолданылатын алғашқы медициналық көмек көрсету әдістемесінің жаңа түрлері де таныстырылды. Облыстық жедел медициналық көмек орталығының пультіне күн сайын 500-ден астам адам хабарласады. Осылайша жылына шамамен 180 мыңға жуық қоңырау соғылады. Операторлар әр қоңырауға жауап беріп, шақыртуларды ауырлық дәрежесіне сай бөліп, жедел жәрдем көлігін жібереді. Әр қоңырау бойынша жауап беру уақыты 5-10 минутқа дейін. Жыл сайын орталықтың дәрігерлері мен фельдшерлері адам өміріне араша болатын алғашқы медициналық көмек көрсетудің жаңа заманауи әдістерін меңгеріп келеді. Биыл біз бірқатар тәсілді күнделікті жұмысымызға енгіздік. Мысалы, перифериялық тамырлар болмаған сәтте венозлық препараттарды енгізу қажет болғанда біз оны сүйек ішіне қоямыз. Дәрігерлермен жедел жәрдем фельдшерлерінен басқа бұл әдістемені облыс бойынша ешкім қолдана алмайды. Сонымен қатар биыл трахеяның интубациясын енгіздік. Бұл процедураларды тек көп салалы ауруханалардағы реаниматологтар мен біздің фельдшерлер ғана істей алады. Қазіргі таңда біз каникотомияны енгізіп жатырмыз. Орталықта кадр тапшылығы жоқ. Керісінше фельдшерлерді таңдап алатын болған. Биыл 30 үміткер жұмысқа орналасуға өтініш берген, бірақ оның тек үшеуі ғана қабылданған. Кәсіби дәрігерлерге тоқталатын болсақ, бүгінде орталықта 6 маман жетіспейді. Бұл кардиолог, педиатр және жедел жәрдем дәрігерлері. Дәрігер қажет болған жағдайды фельдшерлер олардың орнын баса алады. Себебі біз ұсынатын шұғыл медициналық көмек медициналық стандарттар бойынша дәрігер үшін де фельдшер үшін де бірдей. Біздің басты міндетіміз фельдшерлердің үнемі біліктілігін арттыру. Бұл үшін біз спартакиадалар түрлі конкурстар өткізіп оларды ынталандырып отырамыз. Жедел жәрдем орталығындағы басты мәселе бұл ғимараттың шағын және талапқа сай болмауы. Орталықта 22 жедел жәрдем көлігі бар, ал көлік қоятын арнайы бокс тек 12 машинаға арналған. Қалғандары қысы жазы сыртта тұрып, көлік құралының қызмет ету мерзіміне әсер етеді. Сонымен қатар жаңа мамандарды даярлау үшін орталық басшылығы қосымша үй-жайларды жалға алуға мәжбүр. Аймақ басшысы мәселені шешу жолдарын қарастыруға уәде берді. Ұсынысты дайындаңыз. Мүмкін жаңа ғимарат сатып алып, сол жерде жөндеу жұмыстарын жүргіземіз, немесе жаңадан ғимарат саламыз. Ұсынысты қарастыратын боламыз. Орталық басшысының айтуынша, қала орталығындағы орналасқан ескі троллейбус паркі қазір бос тұр. Ғимарат аумағы 4000 шаршы метрден асады. Онда қажетті барлық инфрақұрылым бар. Алдияр Жылқайдаров, Илья Кудряков, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.